Сүйінші қазақ жанкері, грек-рим күрес шебері Досжан Қартықов әлем чемпионатын қола жүлдегер атанып, олимпиада лицензиясын жеңіп алды. Winning the bronze medal, representing Kazakhstan, Досжан Қартықов. Досжан бірінші айналымда украиналық Дмитрий Пышковты тізе бүктірсе, артынша молдовалық Игорь Бислягадан мықты екендігін байқатты. Ал ең шиеленісті кездесуде жерлесіміз оңтүстік кореялық олимпиада чемпионы Хен Ву Кимді ұтып, ширек финалда тағы бір олимпиада чемпионы ресейлік Роман Власовқа жол берді. Ал Жұбаныш белдесуінде әлем чемпионы армениялық балуаннан басым түсті. Естеріңізге сала кетейік, Лас-Вегаста күрестің үш түрі бойынша өтіп жатқан әлем чемпионатында алты салмақ дәрежесінде 1 мен 6 орын алған балуандарға олимпиада жолдамасы беріледі.